токионы -ну көргін келсе сарағашқа бар бұл жаңа жапондық қолпынай сорты жабық топырақ әдісімен өнім беретін жоба бір жылда жетірет күлдеп табысты табысты айтпақ. Сарағаштығы ерекше кәсіптің көзін тапқандар мен елін аңсап келген қандастың жаңа жобасы жайлы алдағы сюжеттен көріңіз қандасымыз елге келіп өз кәсібін бастаған қытай халық республикасынан қоныс аударып келген азамат 4 жылда түркияда одан әрімен жапонияда өз білімін жетілдіреді осылай құпынай өндірісіне келеді сарыағаш ауданын кәсіпкер табиғи жағдайына байланысты тыңдаған себебі сарыағаштың қысы жылы өтетінін мамандардан білген сонымен әбдіраман шаруа қожалығының иесімен танысып үш гектар жерге жапондық әдіспен құпынай отырғызған статистика бойынша ә, жалпы бізге осы қыстың күні қазақстанға күніне 80 тонна құлпынай кіріп келеді екен оның ең орташа бағасының өзі былайша алғанда бір килограммы төрт мың теңгеден сонда біздің қазақстанның ақшасы шетелге шығып жатыр ғой біздің сол мақсатымыз осы ақшаның бәрін өзіміздің қазақстанда осы өзіміздің шаруаларда қалтасында қалса деген мақсатта О, біздің ауданымызда бір бес алты жылдан бері бір кәсіпкеріміз осы өз құлпынай өсірумен шұғылданады негізі ашрафи деген бауырымыз бар Ә, сол кісімен таныстырдым сонымен сол, сол кісімен танысып осы біздің ауданның қал жағдайын бәрін зерттеп зерделеп осы ә, жерге орын тепті Әзір мына ә, мынау ашрафи деген жаңағы кәсіпкеріміздің жері әзір біргелесіп осы жерде ә, совместный ә, предприятие ашты ә, соның ашрафидің ә, жері ә, мынау ә, заттардың бәрі жабық топырақтағы мынау заттарымыз жаңағы инвесторлар алып келіп отыр жабық топырақ деп аталуы күндіз құлпынайлар күннің көзімен қуат алып нәрленсе түнде арнайы көрпелерін жауып қояды екен себебі түнгі салқында көрпесі жабылып 25 градусқа дейін жылуды ұстап тұратын көрінеді көрпесін қайдан алады қандай материалдан жасайды деген бір көргенде ойыңыз сансаққа кетуі мүмкін бұл көрпенің материалын алматы қаласынан әкеледі екен осылай арнайы станок арқылы жамылғысын өздері тігеді негізі бұл мына ең соңғы технология бұл жерде ешқандай газ көмірмен жылтылмайды. бұл күннің энергиясымен жылу алады күннің көзі батқаннан кейін өзінің мына көріп көрпесі бар сол көрпесімен түнде жауып қояды ә, кейін күн көзі қайтадан ашылғаннан кейін ә, Таңертен қайтып ашылып күннің энергиясымен қыстың күні осы жылыжайдың өзі бір градус температурада ұстап тұруға сондай мүмкіншілік бар екен 25 бес алып жатқан үлкен алқапқа ашық топырақ әдісімен бір рет өнім беретін құлпынай егілген оның бар жоғы үш гектары жабық топырақ әдісіне көшіп 2 ай көлемінде жемісін алуға неттеніп отыр жалпы жылыжайға өсіретін құлпынайлар бар дегенмен экологияға әкелетін зияны орасан ал бұл әдістің тиімді тұсы қыста көмір іздеп кетпейсің және ешқандай нитрат қосылмаған таза өнім осы тұста аудан әкімінің орынбасары пилоттық жома негізінде келер жылы екі жарым бен несие алуға ниеттенген шаруаның бастамасын қолдап үш жақты келісім ұсынамыз дейді бұл біріншіден кәсіп бастаймын деген жастарға жақсы мүмкіндік Пилоттың жоба басталды мынау ә, биылғы жылдан бастап ә, ә, осы ауылдағы шаруаларға екі жарым несие беріп жатыр енді біз осы инвесторымызға айттық осы мына тегісжіл ауыл округінде тұрмыз ғой осы жерде біз пилоттық жобаға қостық сол осы жерде сол екі жарым пайыз кредитті алған шаруаларды біз үш жақты келісім жасап жатырмыз бұана жаңағы ырыс микрокредиттік ұйым екінші осы инвесторларымыз үшінші жаңа шаруаларымызбен үш жақты келісім болады да ол алған кредиттерін қолма қол қолына бермейміз да ә, оның ә, шоттарына түсіріп есеп шоттарына түсіріп осындай жылыжай алуға ә, аударып береді жаңағы біздің инвесторымыз ә, сол кісілерді ә, сопровождение жасайды соны жетектейді оларға ә, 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 көшетін береді ә, минеральный удобрениесін береді және оған қандай дәрі дәрмектер -дәр кететін бәрін ол кісі өзі ө, алып кеп береді және ә, бір ә, қуантатыны жаңағы өнімнің өзін сатып алады өзі сол шаруалардан сол өнімді базар бағасымен сатып алып ә, ары өзі өткізетін жеріне өткізеді біз шаруаларымыз бұл жерде тек қана жұмысын ғана жасайды баса ауырмайды бұл көшеттерді негізі ә, ә, жапониядан алып келді бұл өзі жаңағы инвесторымыздың өзі ә, турцияда төрт жыл осы жұмыспен ә, айналысып жұмыс жасаған Ә, кейін әзіргі кезде ол жапониямен ә, бірге жұмыс жасап жатыр осындай ә, жабық топырақта өсетін құлпынайлардың сорттарын сол шығарып біздің осы сарыағашқа аудандастырып жатыр ә, жалпы жаңа көрдіңіздер ашық топырақта да біздің құлпынайларымыз бұрыннан егіледі біздің ауданда ол ә, жылына бір ақ рет өнім береді ал бұл ә, жабық топырақта өндірілетін мына құлпынайларымыз жыл он ай мысалы бұл жеті рет гүлдейді енді жеті рет гүлдеген әрине жеті рет өнім алуға болады жалпы ауданда ашық топырақта үш жүз гектарға құлпынай егілген соңғы үш 4 жылда өңірде бұл кәсіп қарқын алып келеді ақерке құдайбергенқызы дулат ергешбай айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі